Қайырлы кеш, қымбатты оқырмандар, көптен бері прямой эфирге шықпадым. Қылықты қыз едік, қызықсыз жар болдық деген бүгін әдемі біздің Құралай апайымызбен тамаша эфир болайын деп тұр. Бүгінгі эфирге міндетті түрде мен әйелмін, әлемнің анасымын деген қыз-келіншектер қосылсаңыздар болады. Құралай апайды алдында сторисқа салып, прямой эфирде бір қонақта болғанда танысып, сіздерге таныстырған болатынмын. Өте көп дайректке сұрақтар келген сол күні. Бұл апай кім екен, қалай танысамыз, инстаграмын беріңізші деп. Өте білімді, сондай бір бүкіл өмірін білімге арнаған десем болады. Айтары бар мықты кісі. Құралай апайды қазір қосамын. Оған дейін бас аяқтарыңыз жиналып, бүгінгі эфирге, бүгінгі эфирдің ссылкасын WhatsApp-тарға өздеріңіздің осы қыз тыңдасыншы деген айналаңыздағы қыз-келіншектерге жіберсеңіздер болады. Себебі бұл деген өте маңызды, өте көру керек. Алып жатқан жоқпын. Сондықтан қазір бүгінгі екі Құралайдың эфирін көруге қош келдіңіздер. Қазір Құралай апайымызды қосып алайық. Сәлеметсіз ба, кеш? Қайырлы кеш. Амансыз ба, Құралай апай, қалайсыз? Шүкір, жақсы. Өзіңіз қалай? Жақсы. Құралай апай, сізбен осы эфирге шығам дегелі, ана жақсылықты кедергі болатын нәрсе көп болып кетеді, жақсы нәрсеге. Иә. Көп кедергі болып. Сонымен бүгін міне осындай бір тамаша кеште бұйыртқан екен. Қош келдіңіз. Сізді енді алдынан бері таныстырып, оқырмандарға айтып жүрмін. Сонда да өзіңіз басынан бастап кішкене ақырындап әңгімеңізді айтып бастасаңыз екен. Бүгінгі микрофонды толық сізге берсем. Ой, айналайын, сол рахмет. Қайырлы кеш болсын, құрметті сұлу қыздар, қазақтың әдемі қыздары. Бүгін мен сіздерге қонаққа келдім. Құралай ханымның қонағымын. Енді Құралай ханым айтар жоқ қыз, қазақтың рухты, қазақтың ең бірінші осы психологияна келген отбасы құндылығын дәріптеген, әйелдің мәртебесін көтерген, әйелдің өзін өзін танытқан, әйелді мына өмірге кім екенін көрсете білген көшбасшы қыз ғой. Айналайын, бақытты бол, өміріңіз ұзақ, денің сау болып, Құда қаласа осы біздің бүгінгі отырған жиынымызды Алла тағала бір қайырлы, берекелі, осы қыздарға пайдалы болатын жақсы бір сөздерді аузымызға салып, сол қыздардың жүрегіне жетуін Алла нәсіп етсін. Айналайын, Құралай, сенің де атқарған еңбегің ұшан теңіз. Кәдімгі қазақта мынандай бір әдемі сөз бар: еркекке бергісіз әйел деген. Осындай әйелдердің көшбасшысың, айналайын. Бақытты бол, Құда қаласа халқыңмен аман бол, осы қыздармен бірге болуды Алла нәсіп етсін. Әмин. Алла қабылдасын. Көп рахмет. Негізі рахмет. Әрбір істің басында бата болу керек екен ғой. Ислам шеңберінде айтылады, әрбір іс басталғанда бисмиллахты бастау ол істің басшысы, басы, ал бата оның қайырлы болуы дейді ғой. Сол айтқанда батамыз қабыл болсын. Ал енді мен, құрметті қыздар, мен Құралай Пернебайқызы, өмірімнің біршама уақытысын осы білім саласына арнағанмын. Қоғамдық жұмыстарға араластық, әйелдер қоғамын басқардық, мынау сайлауды басқардық, тіл комитетін басқардық Алматы облысында, Әуезов ауданында. Міне осындай қызметтер атқарып жүріп зейнеткерлікке шықтық. Сосын зейнеткерлікке шыққаннан кейін мына дүниенің біразын атқарып артымызға қарайласақ, өмір былайынша өтірік сияқты. Бұл дүниенің жалған екенін сол кезде көрдік. Содан қойшын, дүниені, бұл өмірге не үшін келдік, біздің атқаратын міндетіміз не болды, осымен біздің миссиямыз бітті ма деген бір сұрақ көкейімде жүрді. Сонымен мен Нұр-Мүбаракқа, ислам институтына оқуға түстім университетке. Дәл сол кезде пандемия басталды, сонымен оны бітіріп, қазір Түркияда Мәуленаның университеті бар, сонда бір ұстаздан білім алып жатырмын, тақуа кісіден. Жалпы ақида деген не, Құран деген не, ислам деген не, біз кімбіз деген сұрақтардың жауабын енді іздеп тауып отырмын. Бірақ енді Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың шығармаларынан қорғадым диссертацияны. Енді біраз нәрсені жүріп өткен жолымызды, біраз нәрсені көрдік,
көкейімізге тидік, енді соны оқуға тура келді. Сол бүгінгі жағдайымыз біз. Менде инстаграмда көбінесе 90-100% әйелдер отырады. Бүгінгі тақырыпты да сізбен келісіп, осы қылықты қыз едік, қызықсыз жар болдық деп, осы әйел тақырыбына, әйелдің қазіргі уақыттағы бір қадірінің кетіп қалғаны, бүкіл жүкті алып алып, өзім-өзім деп өгіздей өкіріп жүргеніміз, қиналып жатқанымыз, соны бір ауыз мәселе қылып, тақырып қылып айтқымыз келді. Осыне сізді уақытыңыз болып жатса, әрдайым осы кешкі чай деп айтамын мен негізі. Кешкі чайда отырып, осы құр жаңағы TikTok қарап, не істегенше осындай бір әңгіме болсын деп. Сол ара тұра бір белгілі тақырыптармен шығып тұрсақ, қыздардың да сұрақтары өте көп. Сол бүгінгі тақырыбымыз негізі осы әйелдің басы қасында болса, сол жайында жаңағы Яссауитті оқыдыңыз, қаншама біліміңіз, енді қасыңызда отырғанда энциклопедияс. Мен сізді энциклопедия апай деп ат қойып қойдым сол күні. Сізбен қазір сөйлескен кездің өзінде бағана дайындап қойған сұрақтарымның өзі шашырап отыр. Рахмет, иә, рахмет айналайын. Негізі пайғамбарымыздың жақсы бір хадисі бар. Бірінді бірің мақтаңдар дейді да, ол мақтаған кезде нұрларыңды көтересіздер дейді да, бірінші. Екінші шүкіршіліктерің көбейсін дейді да. Сондықтан біз бірімізді біріміз дәріптеп, бірімізді біріміз көтермесек, қазақ әйелдеріне көңілін кім көтереді? Қазір мына аумалы төкпелі ақпараттың ағып жатқан кезеңінде бір адамның санасы сан жаққа кетіп, өзін жинай алмай жүрген қоғам болдық қой. Сонда осындай бір әдемі өзекті мәселені айтып тұру үшін да біз аналар үшін үлкен парыз міндетіміз ғой. Келісейік, сізге қызмет жасайық, құралай айналайын, батамызды беріп отырайық. Өйткені әрбір кемеңгердің қасында жақсы бір данагөй адам болу керек. Мысалы, Абылай ханның хан болғаны Бұқар жыраудың арқасында. Халықты Бұқар жыраудығы бұжырау халықпен қанның ортасында дәнекер болды. Қанды халыққа жақсы көрсетті, халықтың мүддесін қанға апарып, қан екенін есіне түсіріп, жинап отырды да. Бұл үлкендердің бір әдемі даналығы, біздің қазақ халқының бір ең әдемі бір жолы бұл. Сондықтан осындай әдемі қыздардың қасында жаңағы сұрағына жауап беріп отырсақ, соның өзі біз үлкен әжелер үшін мәртебе. Құралай апай, осы қазіргі заманда осы сұрағымды бастай берейін нақты. Әйелдер, қазақтың әйелдері бір мықты болып кеткен сияқты, ер азаматтар баласында, шағасында бәрін тастап, тастамаса үйде жаңа диван батыр деп айтамын мен қазақша, орысша. Сол диван батыр болып, жаңа Путин не істеу керек, Тоқаев не істеу керек, соның бәрін әңгімесін айтады, бірақ үйінде туалеттің есігін жасай алмайды, жаңағы сантехникасы сарылдап тұрады. Сондай бір әлсіз болып кетті. Бұл кімнің кінәсі? Әйелдің кінәсі ма, қоғамның кінәсі ма? Соны қалай бір балансқа түсіріп реттейміз? Бәрі бір шаршап сансырап жүрген әйелдерді осы еркектен тозып, не оның кілтін таба алмайды, не өзі. Енді бұл нәрсенің ең негізгі бастаулар бұлағы әйелдің бойындағы қадір қасиеттің жоғалуы ғой негізі. Негізі сол күйеуді де дүниеге әкелетін әйел ғой. Ол да дүниеге әкелетін әйел. Сол дүниеге әкелген әйелдің өзін дұрыс болмауы, өзін дұрыс жолға қоя алмауы, өзін танымауы. Егер де әйел бұзылса дейді да, қоғам бұзылады. Сондықтан да біздің қазақ әйелдерінің арасындағы шамалы бір мейірімнің, өзіне деген сыйлаудың, өзіне сыйлаудың әйел адамның бойындағы жүрегіндегі бір жылулықтың кетіп қалған болды. Себебі мынау Алла тағала әйелді өте бір үлкен кемеңгер қылып жаратқан екен де, әйелдің бойына осы дүниедегі бар нәрсені салған. Бірақ соны әйел өзін таныған кезде біледі екен де. Бірде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мазараттың басында тұрғызы дейді да, ол кісі көретін болған ғой. Сонда сахабалар сұрапты, ия Расулалла, сонша мазаратқа қарадыңыз, не байқадыңыз дегенде айтқан екен, мына жерде кілең әйелдер жатыр екен. Осы жерде көп әйел мына дүниеге әшейін келіп, әшейін кеткен екен деген екен, ашылмаған. Сонда әйел кемеңгер болған кезде одан мықты балалар дүниеге келеді ғой. Әйел әлсірегенде қоғам әлсірейді. Жаңа диванда жататын жігіттердің пайда болуы сол дұрыс емес анадан дүниеге келді да. Алла тағала әйелді екіқабат болған кезде 120 күнге дейін әйелге үлкен құрмет сый берген екен Алла тағала. Себебі 120 күнге дейін бойына біткен баланы
әр бір ана өзіне қандай бала ұнайды, сондай дұға жасаса тура сондай бала береді екен де. Сонда әйелдің бойындағы жеріктік бар ғой, жаңағы токсикоз, сол ана іштегі баланың сұранысыменен бітіп, әйелдің сондай ана жақтан келген сұранысымен баланың тағдыры сол жерде қалыптасады екен ғой. Біз осы жерді білмейді екенбіз, осыны білмейді екенбіз. Енді сондай анадан дүниеге келген бала, негізі ер адамды Алла тағала нұрдан жаратты, біз соның етінен жаратылдық қой негізі әйел. Бірақ солай бола тұрса да біз әйел мықтымыз да, көп нәрсеге шыдай аламыз. Ал енді біз өзімізді танымаған кезде бізден өзін танымайтын бала дүниеге келеді да, жаңа жататын өз бір жанұясына, бір әйелге шамасы келмейтін еркек осында пайда болады. Өйткені өзінің еркектігін дұрыс қалыптастыра алмайды. Өзінің еркек екенін тәрбиесінде бере алмаған ата ана да, еркекті еркекше тәрбиелеу, ұлды қызды қызша тәрбиелеген кезде ол өзінің өмір жолын жаңылыстырмай табады. Өзінің міндетін біледі, қалыптасты бала, ұл бала. Ал енді қыз балаға да сондай тәрбие бергенде қыз да өзінің міндетін біледі. Ал екеуі бір шаңырақтың астына келген кезде екеуінің бір біріне деген өмірлік алған тәрбиесі ұштасады ары қарай. Осы өзін біз осы тану деген қалай қой, өзіңізді білейін. Өзін тану деген сонау Сара Назарбаева апайдан мектепке кірді да, өзін өзі тану деген бір құлаққа жаттанды, банальный әңгіме болып кетті. Сол өзімізді қалай танимыз? Осы қазір де осы өзін өзі тану, өзіңді тап деп. Иә. Негізі шынымен өзімізді танымаймыз ғой. Біз егер де өзімізді өзіміз таныған кезде біз ішкімен жұмысымыз болмайды да. Біреумен, біреудің проблемасын, не болса біреудің отбасын, біреудің киім кигенін, біреудің дүниесімен жұмысымыз болмайды да. Өйткені өзімізбен әлек болып кетеміз. Анау Қожа Ахмет Яссауи бабамыз айтады да, ол кісі жанды зерттеген психолог екен. Сол кісі айтады да, егер де өзін бағындыра алған адам дейді да, ол әлемді бағындырады дейді да. Біз өзімізге өзіміз шамамыз келмейді, сосын біздің де енеге шамамыз келмейді, е күйеуге шамамыз келмейді, е балаға шамамыз келмейді, е мынау ағайынмен тату тұрмаймыз. Соның барлығы өзімізді танымағандықтан. Өйткені біздің өзімізде қандай нәрсенің бар екенін білмейміз да. Мынау өмірде жүйелілік деген нәрсе бар да. Мен мысалы үшін әжемін да, қазір әжемін, а біреуге жармын, біреуге келінмін, біреудің құрбысымын, біреуге көршімін, біреудің анасымын, біреудің сіңлісімін, біреудің апасымын да. Сол атаққа мен қандай жұмыс жасап жатырмын? Мен апа болып інілеріме не қызмет жасадым, қандай тәрбиелік өзімнің орнымды істей алдым, таба алдым ба? Келін болып енеме қызмет жасай алдым ба? Жар болып күйеуіме өзімнің міндетімді атқардым ба? Ана болып балама қандай тәрбие бере алдым? Құрбы болып құрбыма мен оның жан дүниесін түсінетін, оған серік болатындай жағдай жасай алдым ба? Осындай әрбір жүйеліктің міндетін атқарған адам өзін таныған адам болады, өзін біледі. Мысалы үшін мынандай нәрседе мен мысалы біреу мақтаса қатты қуанбаймын да, өйткені менің әлі шығатын жетістіктерім әлі көп та, мен оның біреу көбісін шыққан жоқпын. Сондықтан жұрттың мақтағанына әлі мен тұрмаймын да, мен өзімді білемін, сондықтан деп отыра беремін. Ал енді біреу маған ренжіп бір әңгіме айтатын болса, тағы да мен өзімді білемін да. Мен сол айтып жатқан адамға мен әлі ол жетпеген жетістікке мен жетіп қойдым да. Сондықтан олардың әңгімесі маған керек емес та. Ал енді осындай өзін таныған кезде, өзін басқара алған кезде, өзінің нәпсісін басып, өзімен ақылдасып, өзінің ойымен жұмыс жасағанда ол әйел ішінде әйел болады да. Мысалы енді қазір шынымен дұрыс айтасыз, біз көшірме болдық қой қазір. Кім қандай прическа бұрын көрмесе, сол прическаны көрсе, соны әкелетті өзіне қойып алады да. Ол оған жараса ма? Ол емес қой, ол өзі ол. Ал өзіне жарасымды прическаны өзі табу керек та, сонда ол оған жарасады. Ал ана қыздың үстіне киімді кигенменен оның киімі бұған дұрыс келмейді, өйткені оның дене бітімі бөтен да. Ал ондай қыз қандай болады? Ол енді анау айтса да ереді, мынау айтса да ереді. Біреу Түркияға қыдырып кетіп бара жатса, сонымен күйеуімен ұрысады, анау Түркияға кетіп бара жатыр, мен қалдым. Сонда өзімен өзі ашуланып, өзімен өзі бүлік шығарып, өзіне өзі дұрыс қабылдай алмайды да.
Міне әйелдер сондай жағдайда ғой қазір көбісі. Енді бәрін айтпай ақ қояйын енді жалпы. Соны жаңағы бір мысалмен ба түсіндіріп бересіз бе? Енді оқырмандардың көбісі түсінбей жатады, мен де сағышса созып айтып беріп жатырмыз. Жаңағы өзімді танимын дейміз де, ізденіп кетеміз. Қазір ізденіп жүрген әйелдер көп, сырттан іздеп кетеді. Анадан да, ананың сабағынан да, анда мында. Сосын біреуді көшіреді, ол көшіргеннен кейін жүрегі ауырады. Аяғанда түсінеді ғой, оны кемес екен. Сондай жағдайда нақты бір екі үш мысал ма, өзін тану, өзіңді табу сіз үшін қалай, сіз өзіңіз қалай таптыңыз өзіңіз? Не, сізде білім бар, қанша опыт бар ма? Жас әйелге мысалы 20-дағы, 30-дағы, қазір 35-тегі адамдар өте көп менде. Иә. Енді мысал үшін біздің Думалақ анамыз, тарихқа көшсек те, Думалақ анамыз 13 жасында болды. 14-15 жасында ғой енді. Сол кезде Бәйдібек атамыз дейді, сапардан келе жатыр еді дейді, арқадан дейді. Сонда кішкентай жаңа жас қыз ғой енді, қауғадан су тартам деп құдыққа түсіп кетті дейді да. Сол кезде ана кісілер жолдан өтіп жатыр, құдықтан су ішпекші болып қауға салады да. Сонда қауғада қыз ұстап келе жатады да, қауғаны былай көтергенде. Сонда қыз жаңағы Бәйдібек атамыздың мына жерінен ұстап қалады да. Қыздың мына жерінен ұстайды. Сөйтіп оны шығарады. Сөйтіп рахметін айтып кеткенде қыз барып әкесіне айтады, мен күйеуге шығатын болдым дейді да. Әй, табан астында қайықтың күйеуі дегенде, осында мен құдыққа түсіп кеттім кездейсоқ. Сонда менің әуре жерімді ұстап қойды бір кісі, болды мен соған күйеуге шығамын дейді да. Соны сұрастырып артынан іздесе ол Бәйдібек би болады. Ол кезде ол кісі 70-тен асып кеткен екен, 75-те келіп қалған кісі екен. Сонда 16 жасар қызды соған береді ғой. Сонда ол енді ояқта бәйбішесі бар. Енді Бәйдібек атамыздың енді Алла білуші бірнеше әйелі болды ғой, енді ол би болды. Сол әйелдің ішінде 16 жасар қыз өзінің барлық санасымен санаса отырып сол елге сіңуге әрекет жасады. Бірақ сонда да сары бәйбішенің көп көрген қорлығы Думалақ анамызға, Нұрел анамызға. Ақырында Бәйдібек атамыз оны апарып тастайды, шәлде дейді ме, мындай күрке істеп бір ешкімен апарып тастайды. Сонда сол елге келген ұр адамдардың бір құпиясын тауып Бәйдібек атамызды өзіне елдіреді ғой, мойындатады да. Сөйтіп барып бұның ақылдылығын мойындап бұны алып кетеді да қайтадан. Сондай өзінің білімін өзіне қолдана алып жүріп елді ол өзіне қаратады ғой. Сонда негізі өзін тану деген нәрсе алған тәрбиесін бойында ұстай алу, иә, сонымен іс жүзінде пайдалана алған адам өзін таниды. Ал енді негізінде өзін тану деген нәрсе өзіне қарау керек қой. Қазір тілмен айтқанда барлық уақытта отчет жасап отыру керек. Мысалы, мен бүгін қанша жақсы нәрсе істедім, қанша жаман нәрсе істедім, не болмаса мен қанша жақсы сөйледім және мен қанша жаман сөйледім, қанша негатив айттым, қанша позитив айттым да. Соны күнделікті есептеп отырғанда сенің қандай адам екенің шыға келеді да. Ал енді былай да байқауға болады да, сенің істеп бара жатқан тірлігің мысалы көп жерде нәтиже бермей қалды, үйде ұрыс көбейіп кетті, бала шағамен тіл табыса алмай қалды. Енді бұл кезде сенің анау негатив нәрселерің көбейе беруі да. Осыған қарап адам өзін қарап тәртіпке келтірсе, ол өзін өзін таниды. Екіншіден өзін өзі тану деген нәрсе өзін қабылдау ғой, өзін қабылдау. Мысалы, біз сұлулығымыз бір біріне ұқсамайды. Сіз бөтен әлемсіз, мен бөтен әлеммін. Мына жерде отырған қаншама қыз жеке жеке әлем да. Ал енді сол қыз өздеріне тән сұлулығы бар. Біз біреудің сұлулығына қызығып кетіп жүрміз да қазір. Бірақ соны біз сұлулықты қарап үш күн қарағаннан кейін адам өзі мойындайды сұлулығын. Өзі үш күнге дейін айнаға қатарынан үш күн қарасын, сонда өзге де жоқ нәрсені ол өзі таба алады өзінен, бетінен сұлулығын да. Сонда мойындайды, мә, менің қасым анаған ұқсамайтын басқа екен ғой, менің көзім басқа екен ғой, менің құлағым басқа деп өзіне деген махаббаты, сүйіспеншілік шыға береді, таба береді өзінің сұлулығын. Сосын енді өзінің құндылығын қалай біледі. Мысалы, менің құндылығым, менің көп өзімнің істей алатын нәрселерім құнды да мен үшін. Ал енді басқа әйел сондай істей ала ма мен істеген нәрсені? Біреуінде бар, біреуінде жоқ. Мен сонда өзімнің құндылығымды содан білемін да. Сонда адам өзімен алысқанда
адам өзімен жұмыс жасаған кезде өзін тани бастайды да. Біреумен емес, өзінен іздеу керек те көп нәрсені. Көйлек кисе де, мына көйлек маған қалай тұрады? Мына көйлек маған дұрыс па? Деген нәрсені өзіне қарай берген кезде, ол көйлектің қандай светі өзіне түсетінін тауып алады да. Сонда барлық уақытта адам өзін контрольде ұстау да. Өзін қарап отыру, өзін бақылап отыру. Мысалы айтамыз ғой, мындай бір жиынға барсаң, жиында сол жерде сен елдің өзіне қарататын методика бар да, мысалы әдіс бар. Біз соны білмейміз мысалы үшін. Ол қалай? Ол өзіңді таныған кезде, өзіңді бағындырған кезде, сенің айналаны қоршаған адам сен өзіңді бағындырғаныңды автомат түрде ол мойындап, ол саған мойындайды. Өзіңді мойындайды да, қарсы келе алмайды. Өйткені батыр болады екенбіз өзің бойындағы адам. Өзін жеңген адам батыр. Мынау сөзім түсінімді болу үшін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ең соңғы соғысқа барады ғой. Сонда сахабалар сұрайды: "Ей Расулалла, осымен соғыс бітті. Енді соғыспайтын шығармыз" дейді да. "Енді соғыс жоқ шығар" деп. "Жоқ" дейді да, "соғыс жоқ. Бір енді бірақ ең үлкен джихад бар" дейді да. "Соғыс. Ол адам өзінің нәпсімен күресу" дейді да. Кім өзінің нәпсін жеңе алса, ол мына дүниеде батыр дейді да. Өмірін жолын таба алады дейді. Сондықтан біз өзімізбен күреспейміз ғой, біз өзгемен күресіп кетеміз. Сөйтіп өзімізді таппай қаламыз. Ең бірінші саналы адам өзімен күресу керек та. Өзінің кім екенін мойындату керек. Өзін мойындамайды, оны ешкім мойындамайды ғой. Адам өзін танымаса, мына күйеу танымайды оны. Қазір енді күйеулер кетіп қалып жатыр ғой енді, басқаларға айырбастап кетіп жатыр. Бала шағасын тастап кетіп жатыр. Оған да кінәлі өзіміз дейміз. Неге? Біз күйеуімізді өзімізге сыйлата алған жоқпыз да. Сыйлата алған жоқпыз. Біз сыйладық, сыйладық, ала алмадық одан сыйлауды. Неге? Өйткені біздің сыйымыздың артын күткен жоқпыз да. Тез өзіміз оталып кеттік та, оған жаңа қарсы шыға бердік. Өзіміздің бойымыздағын одан көреміз да, оған қарсы шығамыз. Сосын ол қашан шыдайды біздің негативімізге? Өз басқа жақтан өзіне ұнайтын біреу кездеседі. Біздің қателігіміз бір жері осыдан, күйеуіміздің кетіп қалуы да осыдан да, өзімізді танымағандықтан. Екінші, сыйлап жүріп, оны сыйлата алмауымыз да, ол да біздің шеберлігіміз негізі. Ал енді бұл жерде сабырлық деген кіреді. Сабыр, сабыр деген нәрсені істей алмаймыз. Соны істеп біз бағындырсақ, өзімізді бағындыра аламыз. Мен қазір мынандай байқадым да, осы қазақтың әйелдерінің ішінде думалағаннан айтып жатсыз ғой, жаңағы кезіндегі біздің даже өзіміздің апаларымыз да, тіпті біздің аналарымыздың өзі салтқа, дәстүрге бағынған. Дәл 80-90 жылдардағы келіндер үлкен семьяға түстік, жаңа 9 балаға қазан-қазан тамақ істедік, бір артық сөз айтпаған, ерте тұрған деген сияқты бір әңгімелерін естіп жатамыз да. Қазіргі әйелдер европатизированный дейді ма, қалай еді, европалық болғымыз келеді. Біз қазақ восток, біз енді шығысқа не дейміз ғой, азия. Бұғанмен ішкі жан дүниеміз европа болып кеткен. Орысты оқығаннан кейін ба, әлде сөйтіп 70 жыл 90 жыл сөйтіп өзгеріс келгеннен кейін ба, жан дүниемізді уже отбасымызды бәрін европалықтар қылғымыз келеді да. Ал біздің ер азаматтар восточный, баяғы барский, замашки дейді ғой, сондай да қалып кеткен сияқты да. И бүкіл әйелдің страданиясы, разрушениесі, депрессиясы ана мы европада, үйі азияда, в общем екі ортада қалып кеткен бір неде жүр да. Не салт дәстүрді ұстап әдемі келін болып иманды болып елей салайын десе, жан дүниесі қоймай жатыр, жаңағы границаны қойып өзін қойғысы келеді, это моя граница, это моя комната деп өлінгісі келеді, бөлек шыққысы келеді, өзінің бір жаңағы өзіңді сүй деген психологтардың сөзін естіп алған. В общем сондай бір семьялар өте көп, ажырасудың негізгі сол деп ойлаймын түбінде. Енді қазақ мынау ресей бізге, біз ресейге бодан болғанда ресейдің ғалымдары айтқан екен, қазақты ұстау қиын, оларда салт дәстүр деген білім бар. Біз бірінші салт дәстүр құртайық, сосын бар болар тез бағынады деген да, тез бізге иленеді деген. Ал енді жұрт бізге де қызығады. Біз басқа этносқа қарағанда қазақ халқының салт дәстүрі, ұстанымдары ол жоқ та. Біз ерекше жаратылған жан сияқтымыз, былай қарап отырсаң. Басқа елдің
менталитетінің кітаптарын оқып отырсаң, енді бізде көп жақсы нәрсе бізде бар да негізі. А бірақ енді біз еліктегіш халықпыз ғой енді. Біз сырт көзге бізге Европа өте күшті сияқты. Олардың менталитеті, олардың мәдениеті бізге жағат нәпсімізге да. А бірақ біздің тамырымыз негізі қазақтың тамыры дәстүрі, салты, діні ғой ол. Тамыр кетсе, мына ағаш ол тез құлайды, кез келген дауылға төтеп бере алмайды. Ал біз тамырымыз сақтаған кезде біз қазақ сақталамыз да. Ал енді әйел соның ішінде бізде мысалы үшін қызды ұзатады, қызға үкілеп, оң жақта отырғызып, шыңдағы шыңарға теңеп, мәпелеп өсіреді. Барлық жақсыны қызғарын айт қазақ, сөйтіп күйеуге береді. Бірақ сол күйеуге берген қызды шыңдеймін ешкен қосып береді ғой. Өлсен, мынау сенің шыңдеймін. Сояқта қалуың керек. Артқа жол жоқ. Өйткен шыққан қыз шидан тысқары деген нәрсе бар да. Ши яғни үйдің сыртын қоршап тұрады ғой. Ел сыртында қоршайтын ши, тоқитын ши, сені қамсыздатады. Сол ши де жақын болады екен да сол үйге. Ал шығып кеткен қыз одан ары кетіп қалады да. Осы нәрсені қыздың миына түйіп шығарады. Сен қалай да сол елде қаласың. Сол елдің сен ең бір жақсы әйелі боласың. Деп шығарады екен да. Өткенде бір тойда бір апа бүйтіп жатыр да, қызға бата беріп жатыр. Сөйтіп айтады. Сен сол елдің майор бол, майор бол дейді да. Жа, немересін ұзатып жатыр, майор бол дейді. Сосын қыз ұзатылып кеткесін жаңа апаны ұстап алып, мен жаңа майорыңыз кім? Сіз қызыңызды қалай майор болды деп айтасыз деп тіл батырымды. Сөйтсем айтады ғой. Солдат болса дейді да, ол қатардағы адам болып кетеді. Майор болса ол жерде әмірін жүргізеді дейді да. Сондықтан қызды дейді майорлыққа дайындағам дейді да тәрбиесін. Сонда сен майор боласың, мынандай істесең майор боласың деп айтқам дейді. Сол майор дейтін сабатқаным ғой деп күледі жаңа апа. Сол айтқанда сондай тәрбиелеген қыз қызға айтады ғой, өзі жақсы кісіге бір кісілік орын бар. Қай жерде де. Сол барған жерінде қайтуға не жоқ. Қалай да мен осыларды, осы елді өзіме қарата аламын. Және осы елге қалай сіңіп кетемін деген қызда ше ниет болу керек. Барған жерінде. Сосын ол қазақты жақсы әдемі тағы не бар, дәстүр бар. Барған жерінде өзімен қатар қайын сіңлері, қайындар болады ғой. Соларға ат қойып, оларды өзіне жақындату мақсатында дос болып кетеді да. Ерке қыз дейді, ерке бала дейді, кішкентай бала дейді. Сондай жылы әдемі сөйлеменен өз қатарлы қайын сіңді қайындар өзімен дос болып кетеді да. Сөйтіп олар көп қиналған жерде олар көмекке келеді. Міне жеңгелер институты деген содан басталады да. Содан ол елге барып мысалы енді барлық уақытта ше жақсылық бола бермейді ғой. Өмір деген тура жол емес қой. Ол тура жол анаяқта, ана дүниеде. Мына дүниеде бұралаң көп жол. Кез келген жерде жолға түсіп кетуің мүмкін, абайсыз жолға түсіп кету. Сондықтан адам өзін өте қадағалаған түрде ата анасының берген әдемі тәрбиесін әр жүйеде тәрбие соны алып атқарып отырса, ол қыз қайтып келетін жағдайға жетпейді. Өйткені оның артында күтіп отқан ел бар ғой. Оларды бүкіл елді қарабет қылмайын деген қызда намыс болады да. Сондай намысты қыз ол батыр туады ғой. Ойға барғанда мысалы мына тағы сөзін түсінді болу үшін Сара Жиенқұлова деген совет үкіметінің биші қызы болған. Сол қыз соның әкесі елді тер жинайды екен. Елді аралап жүр тер жинайды екен да. Сонда бір бай қызын ұзатайын деп жатқан, сол тойға келеді, бірақ жаңағы ауқат тойып алады да, ол енді оның қызметі бітті ғой, кеш болды. Бөтен бір ауылдың шетінде бір үйге барып ұйықтайды. Бірақ қыз біледі оның терісін, бұрыннан біледі, елге келіп тері жинайтын. Сонда жеңгесін шақырып айтады, сен маған мені сыйлайтын болсаң, ана терісіні маған кездестір дейді. Бүгін тойда болды ғой, соны кездестір дейді. Ойбай, сен жынсың ба, мынау бүкіл елді қарабет қылып соған кетейін деп жатсың ба, ол үлкен кісі дейді. Сол кезде ол 50-ден еңсерген кісі екен да, 50-ден асып кеткен. Сонда айтады ғой жаңа қыз, сен менің бақытты болғанымды тілейсің ба дейді да, жақсы көресің ба дейді, жақсы көремін дейді. Онда дейді, мен шығайын деп жатқан мына күйеу баладан дейді да, анау артық дейді. Себебі анадан дейді, ақылды бала дүниеге келеді дейді, мынадан өз сияқты маубас келеді дүниеге дейді да. Сонда көрдіңіз ба, үйдегі отырған қыздың өзі баланы қандай балаға әкелу керек екенін мына жерге ниеттеніп қойды да ол. Сөйтіп ана
жігітті кездестіріп береді, сонымен екеуі қашып кетеді. Сонымен еліне бара жақындаған кезде айтады ғой, мен қарындасым бол дейді да. Сол кезде ол кісінің үйінде 9 баласы бар екен, 9 қызы бар екен. Мен қарындасым бол, өкіл қарындасым бол деп айтады да. Сонда айтады, мен сізді ер деп етегіңізден ұстадым ғой дейді жаңа қызды. Сонда кісі ұялып қалады, не айтарын білмеймін. Жоқ, қарындасым бол дейді да. Сонымен үйіне әкеледі. Сосын осындай болған оқиғаны айтады әйеліне, бірақ қарындасым деп айтады да, қарындас қылдым деп. Сонымен әйел де ақылды болады. Бір аптадан кейін ақылды әйел молда шақырады ғой үйіне, сөйтіп айтады, сенің некеңді ана қызбен қиямыз дейді да. А, есің дұрыс, ол менің қызымнан да кішкентай ғой. Жо жоқ, некеңді қиямыз деп некесін қиып, содан Сара Жиенқұлова туылған екен да, 10-шы қыз болып. Сонда екі анасын да әкесін де, ана 9 қыздың да ойағына шыққан Сара Жиенқұлова дейді да. Сондай қыздар болған ғой біздің, тәрбиенің нәтижесі сондай қыздар болған да. Ал енді қазір біздің тәрбиеміздің әлсіздігінен қыздар ауырғырлыққа шыдай алмайды, өзінің бұл дүниеге келгендегі миссиясын білмейді да. Негізі әйелдің миссиясы күйеуге шығып бала туу ғой, қыздың миссиясы білім алып, білімін ұштастыру сол барған жерінде. Ал енді біз қазір осы дүниеуи біздің қол жетімді нәрсемізге тәрбиелеп жібергенбіз да, ол сен оқы, карьераға қызмет жасайсың, сен өзің өзің келіп алуың керек, машина алып алуың керек, сен күйеу балаға ертең оның қолына қарамауың керек деген психологияны дәріптейміз да. Сосын ол барғаннан күйеу бала жұмыс дұрыс істей ма, дүниені қалай табады, мен сенен де дұрыс болуым керек деген оның бойында сондай бір установка бар да. Сосын ол ана установкамен жұмыс жасайды. Ол енді ол ондайға лайық емес қой, оның әйелдің жаратылысы нәзік болу, сұлу болу, күйеуіне әдемі жар болу, әдемі елге инабатты келін болу. Ертең осы берген біздің мынау тәнімізді де ертең сұраламыз, сұлулығымызды сақтай алмасақ. Сондай нәрсені қыздың бойына егіп тәрбиелеп жіберген кезде қыз сойқа барғанда өзінің сол міндетін атқарады. Ал біз қазір, біз жаңағыдай тәрбиені бергеннен кейін ол сойқа барғанда да ол сол тәрбиені істегісі келіп тұрады да. Сөйтіп ол еркектің алдына шығады, ентігіп, мына қызық айтады ғой, аттан қалма байтаным, жыннан қалма сайтаным дейді ғой. Сол немен біз алға шығып кетеміз да. Бірақ әйел нәзік өте, ол сұлу, ол қатты энергия жұмсағанға жарамайды ол. Сосын бел ортада ол өзінен өзі автоматты түрде, мен шаршадым, мен мына өмірден шаршадым, байдан да шаршадым, пәленшеден де шаршадым, бүкіл шаршауды жинап алады. Сонымен ауру болады, ақырында отырады. Ал енді ана күйеу, ана әйел жолға шығып кеткеннен кейін ол үйге де адам керек қой дейді да, қалып қояды да. Екеуміз бірдей бәйгеге шаппайды ғой, бірақ адам шабады ғой негізі. Автомат түрде ол әйелдің рөліне кіреді да ол. Біз сөйтіп ер азаматтарды өзіміз қолымызда шарқ ұстатып айналдырып отырмыз ғой негізінде. Ол біздің қателігіміз. Біз еркектер, біз көп әйел еркектен көреді, ол еркектің қателігі емес, ол біздің қателігіміз. Өйткені біздің жеке тұлғалық қабілетіміз дамымаған. Біз мына дүниедегі нәрсеге дамып кеткенде, бірақ ол негізі қол жетімді бұл дүние. Бұл дүниедегі машина айдау, бай болу, білім алу қол жетімді. Ал қол жетімді нәрсеге біз уақытымызды өткіземіз да, уақытысында келетін, қол жетпей сол уақытта ғана пайдаланып қалатын зәру білімді біз қолдан шығарып аламыз да, сөйтіп сорлап қаламыз ғой. Келісесіз бе? Келісемін ғой, бірақ деген енді мен 10 жыл болды осы инстаграмда әйелдермен сөйлесемін, хат жазамын. Сол кезде көбісі мысалы күйеуіңді жұмысқа шығар, өзің кішкене тормоз, тоқта, жаңа әдемі әйел бол дегенде жан жақтан адамдар айтып жатыр ғой. Мен де қанша жыл айтамын, жаңа сыйлап тұрып сыйлауды үйрен, жеңіліп барып жеңуді үйрен, екі жеп биге шақ. Енді көбісі мені ана хейтерлер айтып жатады, қусың, қуланасың. Енді қу деп ойламаймын, бұны бір қылық, мудрость, аналық деп ойлаймын да. Бірақ сол көп әйелдер маған жазып жатады, мен отырсам менімен бірге отыра береді, жаңағы диван батыр болып. Балаларым аш қалады, студенттерім бар, 10 жыл отырдым бетіне қарап, қозғалған жоқ, әлі де қозғалмайды. Одан да өзім шығып екі жұмыста істегенім жақсы, өзім таптым, баламды оқыттым, өттім бүттім, әйтеуір өзім жүрдім. Немесе кішкене нәпақа түсіп ақша қалтасына түссе басқа әйелдерге кетіп қалады, маған бермейді, жадный, жмот, в общем сондай сөздер да. Мысалы соған не айтасыз? Енді дұрыс қой, енді бәрі бірдей алтын емес қой еркектің, әйелдің де бәрі әйел емес қой.
ақылдылар да бар ғой оның ішінде. Оның ішінде жаңағы қазақ айтады ғой, бір асылға бір масыл дейді. Егер де күйеуің асыл болып, масыл болып келсе, сен асылсың. Мысалы қаншама қазақтың әйелдері, мен енді 19-шы ғасырдан қазақ қазақ болғалы мен қалай болды екен әйелдердің тағдыры деп зерттеймін да негізі. Осы зерттеуіммен бір 20 жылдан асып кетті, 30 жыл болып қалды. Исламда қандай деп, енді қазір ислам қалай даусыңыз шықпай қалып жатыр. Мысалы Ақан сері мен Ақтоқтының айтысы бар емес пе? Халықтың бәрі біледі. Сонда Ақан сері неден жеңеді? Ақтоқтыны күйеуінің осалдығынан жеңеді. Сол күйеуін айтқан кезде тіл байланады қыздың. Сонда елдегі қариялар тәйт деп ана Ақан серін тоқтатады да, болды деп. Сонда қараң соған кейінгі тіл байланады. Сондай бойымдай бой табылған мен Алла Тала ойымдай ой болмады ғой деп арманда кеткен қазақтың қаншама әйелдері болған. Бірақ сол мына менің ойымдай болмады ғой деген жоқ та, ол соны қан қылды ғой. Қан қылды. Қалай? Мысалы менің де күйеу мені мен енді алып қашудың құрбаны болғанмын да. Кім мені алайын деп атқан? Мені қай жігітті аласыңдар, қайсың алайын деп алсыңдар деп айтамын да жаңағы жігіттерге. Сөйтсем айтады, қайсымыз ұнатасың, сонымызға мақұл дейді да. Енді әзіл ғой енді. Сол мен қалдық қой енді сол жақта. Бір анамның сөзіне қалдым да. Сонда енді сол күйеуімді сонда шешем айтты да маған, марқұм. Сен асыл болсаң деді да, сен асылым деп отырсың ғой қазір. Сенің маңдайыңа оны жазбайтын еді ғой. Саған ол не болғасын, пар болғасын жазды Алла Тағала. Лайықсың сен соған. Сонымен күресу керек, өмірдің өзі күрес. Сол өмірде күрес алмаса, өмірдің сахнасында ойнай алмаса, сахнаның артында жүресің қараңда. Саған жарығы жақсы ма, арты жақсы ма деп. Ойыңдағыдай нәрсе бола бермейді. Бұл өмір дейтін. Сен күйеуіңді солай қабылдадың мысалы, дұрыс емес жаңағы, өзің ойыңдағыдай таппай отырсың ғой, ертең балаң ойыңдағыдай болады. Сеған Алла Тағала бір нәрсені береді, екіншісін одан көп қып беріп қояды. Екеуі бірдей берілмейді. Өйткені ана оқытады сені, ана соны сен қайтарады дейтін. Сонда жаңа күйеуіме өзім кітап оқимын, барғанда күн түні кітап менің. Ана күйеуіме деген елімді де танымаймын, оқты маған вообще жат оқты. Сонда жаңағы шешем сөйтіп айтты, ақыр сен күштісің ба, асылсың ба, күйеуіңді сұлтан қыл, қан қыл, ақыр қаншайым болғың келсе. Сонымен енді күйеуімді жаңағы тамада қылдым мен, айтып кітаптан оқып жүргенімді сен бүйтіп айт, сен давай тамада бол, барған жерде өс, давай сен мына жұмыс істе. Сен негізі сен істегелі осы жұмыстың берекесі кірді. Ай, ауқатымыздың да көп неше түрлі нәрсе жейтін болдық біз, қыдырысымыз да көбейді. Негізі сенде береке бар екен, шынында да сондай екен деп жүріп соны ілдік қой. Мысалы оқуды да оқыттық. Өзіңе пар тұта алсаң, ол сезінеді, ана интуиция бір біріне беріледі, тартыс күш бар ғой адамдарда. Сен солай бағаладың ба ана жатқан күйеуді, ол тұрады орнынан. Ол енді анау жатады қарашы, әлі жатыр, мә мен отырсам отыра береді. Ол отыра береді, өйткені еркек ондай сезімтал емес. Еркек мау бастау келеді, ол ұйықта десең ұйықтай береді, ол бесікке бөліп қойсаң да жата береді. Ол сондай жаратылысы. А әйел не үшін жаратты Алла Тағала? Күшті қылып соны ояту үшін жаратқан әйелді. Сондықтан қазақтың әйелдерінің бәрі сондай масылды асылға айналдырды ғой. Қараңыз, ешкімді кінәлауға болмайды. Бұл дүниеде ешкімді кінәлауға болмайды, біз өзіміз кінәліміз сол жерде де. Бірақ біздің қазақтың қыздары мықты ғой. Мен қазақтың қыздарын өте жақсы көремін да, кез келген күлімдеймін да, мен көшеде кетіп барып қыздарды көріп күлімдеймін да. Бірде бір келіншек, неге күлесің, мен танисыз ба дейді да. Жоқ, мен сенің сұлулығыңа күліп келе жатырмын деймін да, қандай әдемісің деймін да. Ана қыз не сөйлерін білмей қалды келіншек. А деп сасып қалды да, рахмет рахмет деп. Апа, шынымен мен сөйтіп қалды, сен әдемісің. Сен өзің білмейсің бе әдемі екенін, қарашы, ана аяқтан көз тартып келе жатсың деймін да, сен әдемісің. Шынында солай қабылдадым мен.
Өйткені адамның жақсы жағын шығару үшін жақсы жағын көбірек ойлау керек та. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бірде сахабалармен келе жатып дейді да, бір мешіттің ар жағында бір ит өліп жатыр екен. Ояқтың күні ыстық қой енді. İt sasıp etken de iyisi zaman. Sonda жаңағы бәр басатты, мұрын басатты. Со кезде памсексеп күлет бейді. Мына иттің тісі қандай әдемі маржандай депті. Сонда айтады ғой, сендер дұрыс істемедіңдер, бар нәрседен сұлулықты іздеп жүру керек, жақсылықты іздеп жүру керек. Сонда мына өмір жақсылыққа айналады. Сен өмірді қолыңда Алла қолымызға берген. Өмірдің өзін жақсы қылу біздің қолымызда дейді. Сондықтан да күйеудің де сондай әдемі жағын көре беру керек. Бірақ көре алмайтын жағдай да бар ғой, олардың да бір енді бір маубастары бар ғой, айналайын, ол айтатын. Рас ол. Бірақ сабыр деген нәрсені сабыр етсе, ол нәрсе нәтиже береді. Осыдан мен уақыт көп алып қойған жоқпын ба? Жоқ, жоқ, күшті айтамын. Бір коммерсант қыздар мені азан таңғы шайға шақыртты, бұдан бір жыл бұрын ба, екі жыл бұрын. Сонда бір апа келді да шайға. 76-да екен. Ана апа бір сұлу, бір сұлу, әдемен. Қартайғанында көрініп тұр, бірақ сұлулығы да көрініп тұр да апаның. Енді мен сөйлеп тұрмын, көзім апаға түсіп кете береді да. Еріксіз көзім түсіп кете береді. Сосын болды, біткеннен кейін қыздар суретке түсті, бірақ та маған айтты, сен мені танисың ба деді мені шақырып. Жоқ, танымаймын дедім. Сен менің өмірімді айттың жаңа деді. Соңғы қарағанда мен таниды екен деп ойладым дейді. Сүйсем ол кісі наркозға сабақ берген екен союздың уақытысында. Күйеуі селхоз энергия деген бір ұжым болатын еді ғой, соның директоры болған екен. Сонда күйеуі постоянно ішіп жүреді екен. Үйіне келген кезде жаңа мына әйеліне тиісе береді екен енді. Күн бермейді екен тиісіп. Тіптен төсекте де нарушение жасайды екен да бұл. Енді жаман енді адам айтқысы нәрсе істейді екен. Сосын бір күн артынан шешесі келеді ғой. Сонда шешесі сонша әбіршіп кетіпсің, не болды? Маған айтшы, немен бөлші сен басында қиыншылығымды дегенді айтпайды да. Сосын қоймағасын айтады осындай осындай деп. Сонда айтады, ә, мен біліп едім сені дейді да. Себебі сен бетіңнен күлкі кетіп қапты дейді да, нұрын кетіп қапты. Соны ана еркегін білген, сол нұрды іздеп жатыр ғой ол дейді да. Сонда ол қайықтың нұры апа, мама ол мас болып келеді дейді екен да. Әй, мас болса да соны біледі ол деген да. Содан шешесі айтқан ғой, сен күлші, айналайын күлші. Ұрысса да күле бер, бір ай күл деген да. Бір ай күлші, болмаса сосын алып кетемін сені деген. Сонымен жаңа күйеуі айтады, не ыржаңдайсың, ыржаңдама маған деп боқтайды екен да. Бұл сонда да шешесіне болады, жаңа амалсыз күлемін дейді. Сосын бір айға жетпей күйеуі бұған күлетін болған ғой бұда. Күлген, арақ ішкенін тоқтатқан, күлетін болған, бірте бірте гүлап келетін болған, бір нәрсе алып келетін болған, сөйтіп екеуінің арасында махаббат енді гүлеп кеткен ғой енді. Іші жанған, лаулап. Содан жаңағы балалар өсіп қалды дейді. Балалар өсіп кетті. Қазір дейді, енді дейді, екі бала, үш қыз бар ма? Или үш қыз, екі баласы бар ма? Сонда енді. Сонда әр жұмада дейді, балаларым келіп дейді да, бір баласы қолында тұрады. Балаларым келіп, мына өзінің бойымдай роза келеді дейді. Гүл әкеледі дейді да. Сөйтіп құшақтап дейді, мені дейді, мына құлағыма сыбырлайды дейді. Сендей ана жер бетінде жоқ, сен біреу ақсың деп айтады дейді. Сөйтіп ана әкесін де құшақтап қолын ақша береді дейді. Екеуіңіз бүгін демалыңыздар, бала шағаларымен қыдырып шығыңыздар деп айтады екен. Ал енді екінші балам келеді дейді да, ол салдырап гүлдіреп келеді да, мама, сенің папамның осындай әдемі болған сенің арқаң. Жаным, жәннатым деп ол дейді, түгел аяғымнан басып сүйеді дейді. Ол да сондай нәрселер әкеледі дейді да. Сонда дейді, Алла тағала ана күйеуімнің істеген нәрсесін бала қайтарып отыр дейді да маған. Мен Құдайға шүкір дейді да, мен ырза боламын дейді. Балаларымның сондай маған адал болғанына дейді. А қолымдағы балам дейді да, звондайды дейді, кешке жақын түсте дейді, әйеліне дейді. Мамам ұнатқан тамақты істеп жатсың ба деп айтады дейді да. А саған ше десе, мамам нені ұнатады, мен соны мен ұнатамын дейді екен да. Соған әрбір сөзіне мен разымын дейді да. Жұмыстан не істеген нешін кеп айтады екен кешке. Мен мынаны істеп жатырмын, мынаны істейін деп жатырмын. Мына ақшаны тық қойсаңыз деп екеумізге бөліп береді дейді да. Ана ақша пастелдің астына түскеннен кейін кәдімгідей көтеріліп отырады екенсің дейді. Ана деген нәрсесін айтып отырғаннан кейін кәдімгідей мына өмірде менің үлесім бар екен ғой деген күш пайда болады дейді да.
Біздің әдем болуымызға бала шағамыздың осындай тіршілігі бар дейді да. Екінші қазір күйеуімді көрсетем деп шақырды күйеуін. Күйеуі 82 екен ді. Бірақ 82 екен кісіге ұқсамайды. Қысқа құрт күйіп алған қыстың күні. Мынандай әдемі шляпсы бар. Сақалынан да енді бір сыпылық сондай таза кісі да көрініп тұр да. Сәлеметсіз деп келді да. Сөйтіп ой мына қыз құралай деген қыз мықты қыз екен деп таныстырмас жақсы жақсы екен бопты мен сізді машинада күтейін е құралайды үйіне апарып тастайық иә деп сөйтті да сонымен жаңағы екеуміз сөйлесіп ақырында екеуміз мені үйге әкеліп тастады ғой жаңағы күйеуі мен екеуі да бір енді әдемі сыйластық бір әдемі жарасымды енді ол махаббат деуге келмейді ол енді сыйласу да махаббат деген өзі бала туғанға дейін ақ екен ғой негізі исламда бала туғаннан кейін махаббат жоқ одан кейін бір біріне бауыр басу деген бар екен одан кейін барып баланы ұлды ұяға қызды қияға қондырғаннан кейін сыйласу деген нәрсе шығады екен ғой біз осы үш тақырыптың аясында өмір сүреді екенбіз сонда алла тағала даналықты әйелге берген мына еркек дана екен деп айтпайды ғой ешкім әйел дана дейді да сондықтан дана болу керек қой әзиз болу керек әйел әзиз болу үшін әйелдер ше білім алу керек ол жеңілмеу керек өмірде жеңілмеу керек өмірмен күресу керек шынымен де барған жерді мен жеңемін мен солардың құрметіне ие боламын деген нәрсе болу керек екен ғой исламда мысалы үшін мынау әйелдер жаңағы шоқанның әжесі айғаным бар ғой айғаным сол шоқанды ресейге оқуға апармақшы болады да сонда ресейді зерттейді бұл 2 жыл бұрын зерттейді ресейдің менталитеті қандай салт дәстүрі қандай олардың сөйлейтін тілі қай тілде және олардың жетілген тілі блатной тілі да мысалы енді анық түсіну үшін қазақша айтқанда жоғарғы мәртебелі тілі қай тіл ортақ тіл всемирный тіл бәрін біледі да сөйтіп дайындалады солардың биін үйренеді вальсін солардікінде бибөкше киіп үйренеді бізде қазақта бибөкше кимейді ғой бибөкше киіп үйренеді сосын орысша үйренеді және французша үйренеді да өйткені қазір бізде ағылшын тілі болса ол кезде француз тілі екен да сөйтіп барады ғой баласын алып сонда неге кіреді губернаторға орысшалап сөйлесіп әдемі сөйлеседі да сосын қасындағы адъютантына айтады да мына кошевниктің кемпірі мықты екен иә дейді да французшалап сонда былай айтады да қазақты не қазақты кім деп отырсыз біз сіздерден де бұрын пайда болған елміз дейді да сіздер белгіде болғансыздар деп бәрін дәлелдеп айтып береді французшалап сөйлейді сонда ана губернатор құлап қала жаздайды ғой мә дейді да мынаның туалеттері есігінің алдында сол туалеттен аққан су өзенге түседі өзен суын бұлар ішеді қазақ мақау деп ойлайды екен да олар а негізі цивилизованный адамдар болса екен дейді ғой сөйтеді айтады мынаны тез күлет қонаққа шақырайық мына кісіні құрметтемесек бізден асып кететін сияқты ғой мынау деп та сөйтіп үйіне кешке қонаққа шақырады сонда қонақтар ше вилканы қалай ұстайды қасықты қалай ұстайды пышақты бәрін үйреніп алады ғой кәдімгідей жеп отырады ананы таң қалады сосын ше ол аяқтың размерін жөндейді 36-шы размер біздің тілмен айтқанда өйткені ол жақта ше анау золушка деген мәртебелі нәрсе бар ғой оларда әйелдің аяғы кішкентай әйел орта жасында ұзын болмайды екен өйткені олар төсекте орта жаста мына орта бойлы әйелдер ләззатты күшті көреді екен да олардың түсінігінде соны біздің апамыз меңгерген ғой сөйтіп аяғын мынандай размерде кішірейткен ғой соны қинап өзін соған тәрбиелеген сонда ана еркек сразу әйелдің аяғына қарайды кемпірдің мә мынау как золушка дейді ғой аяғын қара дейді да сөйтіп бүйтіп барып вальске шақырады ғой ана князьді анау айналғанда князьдің басы айналып кетеді ғой сөйтіп баласын сразу қабылдайды міне біздің әйелдердің мықтылығы қазақтың әйелдерінің мықтылығы сол кезде сондай қоғамда тұрып сондай нәрсені меңгергенде біздің қазіргі қыздарымыз мықты бұл қыздарға тек қана шамалы білім жетіспейді не болмаса жаңағы бұлардың рухы жабық тұр ғой мына жерде мына жерде клад жатыр ғой оларда кладты ашу керек ашқан кезде олар атылады мына қыздың мына жерде отырған 600 қыз бар ма 600 қыз атылады бірақ
соны тәрбиелейтін ана дұрыс болмайды, ене дұрыс болмайды, күйеу дұрыс болмай жатыр ғой. Осылардың біреуі дұрыс болғанда ол қыздарша әлемді бағындырады біздің қазақтыңыздар. Мықты ғой біздің қыздар. Осы жақында ғана Қадыр Мырзалиевтің «Ерім» деген кітабын оқыдым да. Сол жерде Советский Союз кезінде бір жазушылар одағының бастығы Тұманбай Молдағалиев баға шатастырмасын. Сол кісінің келіншегі өте қыздарға көп барады екен. Жақсы көр, қай жазушыны айтқанын есіме түсіп кетір. Сонымен бір күні күйеуінің артынан аңдыса бір келіншектің үйіне кіріп бара жатады. Сөйтіп ақырын көрші таныс енді примерно. Сосын жаңағы күйеу кіріп кеткеннен кейін біраз уақыттан кейін кідіріп тұрады да есігін тақпады. Сөйтіп жаңағы әйел ашады. Сөйтіп кіріп алады да кухнясына кіріп алып шай ішеді әңгімелейді жаңағы келіншекпен. Ақырын залға қараса диванның үстінде күйеуінің шалбары жейдесі өстіп тұрған. Сол отырады сөйтіп бір кезде. Сөйтіп біраз уақыт кетпей отырып алады. Сонда жаңағы келіншектің күйеуі келіп есіктен. Күйеуі келген кезде тіпті сасады бәрі быт-шыт болып. Үшеуі ана әйелдің түрі кетіп қалады қатты. Сол кезде отырады да залға кіреді да жаңағы әйел айтады. Болды, шық. Ойыннан от шығады қазір, ұят болады. Бол тез киімдеріңді ки деп шифонерін есігін ашады ғой өзінің күйеуіне. Сол күйеуі сүмірейіп шығады да киімін киіп екеуі қол ұстасып қайтады. Ана келген келіншектің күйеуі тартылдап күледі. Ту сіздердің осы ойындарыңыз ай деген түк түсінбей. Сонда жаңа жастардың несі бұзылып кетпесін семья деп сондай бір оқиғаны оқыдым да. Қазір енді ондай бір даналыққа жеткен немесе бұл даналық па или бұл өзіңді өте бір қор санау ма? Неге ол кісі сондай бір енді үлкен сол кездегі бір қызметтегі кісінің әйелі қазір атын шатырам ба деп нетпей отырмын. Әйелдер сол кезде қандай болған, біз неге қазір қандаймыз? Менің ойымша қазіргі қыздардан сұрасам, бұл дұрыс емес секілді да. Наоборот, қазір ондайды көрсек, біз бүкшін шығарып, SMS оқыса әйелдер жаңа бүкіл ана семьяны да ажыратып, мынаны да ажыратып, қателікті кешіре алмай кеттік па? Әлде ер адамның ондай несін кешіре алмаймыз ба? Кезінде олар қалай кешірген? Сол нені бір оқыдым өзім самолетте отырып соны. И ары қарай нетуге уақытым болмай кетті да, анализ жасап, сол қазір сізден соны сұрағым деп. Енді мынандай ғой. Ол кездегі әйелдердің бойында сабырлық болған ғой. Сабырлық деген нәрсе болғанда, біз қазір ақымызды алуға тырысамыз ғой. Соны масқара қылып, күнәсін көрсетсек дейміз да. Ол ана семья не болса болсын, біз күйеуімізден ақын алу ғой бұл жерде негізгі мақсат. А бірақ ана әйел елді сақтап тұр да, ана отбасы сақтады да. Ол даналық жатады ғой, ол ақылды әйел. Ол күйеу еркек деген нәрсе ол сондай жаратылыс ол. Қазақ бекер айтпайды ғой, күйеуге сенгенше, еркекке сенгенше екі босағыңа сен дейді. Еркек шықты ма, ол жоқ деп есептей бер дейді, ол заңды кетті дейді да. Ал босаға тұр дейді да, ол сен көзің алдында тұр, ол шындық, босаға мықты. А кірсе дейді да, ол сенікі дейді да, шықса ол сен кемес дейді. Сондықтан сондай тәрбиені алған әйел ғой ол, бәрібір ол барады. Өйткені, мысал үшін Абайдың өзі, қанша әйелі болды, Құнанбайдың. Әрқайсы бір ауыл болды ғой, бір ауыл болды. Сол сияқты, сол жерде де осындай бір нәрселер болмады, спектакль болмады деп ойлаймыз ба, болды ғой ол кезде де. Бірақ ол жаңағы бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде деген даналықпен жабылып отырды ғой. Тарих ол нәрсені халыққа, ұрпаққа жеткізген жоқ, жауып отырды. Мысал үшін ол ақымақтық емес, ол даналық. Жаңағы Тұрманбай Молдағалиевтің әйелінің ол даналығы. Екінші, ол күйеу оның алдында енді как мелкий қимылдайды ғой. Себебі бұл адам мәжбүрледі ғой өзі әкеп қойды ғой. Адамгершілікпен басты да, айуандықпен емес. Адами, әдемі нәрсеменен оны басты. Ол бюджетте отырады ғой. Ал енді ана семья екеуі аман қалды. Бірақ ана әйел анау, не ғана әйел, көршінің әйелі, өмір бақиянан қарызы ғой, беті жоқ қой оның қалына қарауға. Ол көрдіңіз бе сонда өзін өзі екі адам тәрбиеледі ғой. Бірінші өзін тәрбиелеп кетті, екінші көршінің әйелін тәрбиеледі, үшінші өзінің күйеуін өзінің алдында мат қылды да, түсінікті болу үшін отырғызып қойды да. Ана еркек семьясымен аман қалды, ол үшін істеп жүрген жоқ. Көрдіңіз бе қандай даналық, машалла. Ондай болған ғой. Сондықтан ғой қазақша ұрпағын бастамай жалғастырып келе жатқан осындай
дана апалардың арқасы. Адамдар, адамдардан идеал іздейміз ғой елдің бәрін. Мен өзім көп кешіре беретінім. Мен өзім идеал емеспін да. Өзім сау сүйегім болған емеспін. Басымда былай қарай қателік не бар, содан кейін маған любой адамның қателігін кешіру деген нәрсе ол жаңағы әйелді оқығанда да мен сөйтіп ойладым. Қазіргі көзқараспен қарасаң дұрыс емес қой. Ашқаралау керек, жазу керек. Инстаграмға міне менің күйеуім бүкіл қазіргі заманның әйелі болса, например, ана жақты да шақырып, төркінін шақырып, делегация бәрі келіп, бірінші болып жаңа суретке түсіріп, міне менің күйеуім деген секілді бүкіл скриншоттарды жіберіп, маған кейде әйелдер дайын кейін скриншоттарды жіберіп жатады. Менің күйеуім анаған бүйтіп жазған екен, міне хаты, мен осын сотқа барайын деп жатырмын, ана семьядағы әйелді де қарайын деп жатырмын, бүйтейін деп жатырмын. Сонымен айтамын, мен не ұтасың енді аяқ жағында, үйінде 5 бала бар. Енді деп сол жаңағы нені түсіндіріп айтып жатамын да көп нәрсені, бірақ нені қате қылады да, сіздікі дұрыс емес, сонда ол мені алдап жүру керек па? Мен сонда деген сүмірей олардың қасында қазақша қазіргі сөзбен чмо болып соның бүкіл несін көтеріп жүруім керек па? Білмеймін, өзім түсініп алғанмын да, бірақ түсіндіре алмаймын соны. Сол үшін сіз түсіндірсінші деп. Мынандай ғой, менің күйеуіме бір күні хат келді да, қыздардан хат келді. Өзі біздің екі баламыз бар. Телефон жоқ қой, мыналай WhatsApp-пен сөйлесетін жоқ. Ондай хабарлама жоқ. Қат. Сосын Алатауды айырып, Қаратауды қайырдым ғой мен. Масқара, бұл не деген масқара? Мен көзіме шөп салып, шоқ болып барып, төсім айқап та беріп үйге кіріп бардым ғой түркініме. Шешем марқұм деп мен бәрі сөзін түсінді. Қатын бүйтемін ғой, қарашы мына, қарашы. Мына қатты қарашы қатты. Сөйтсем, иә, дұрыс болмаған деп мені әбден басып алды. Сөйтсе де айтты, ол дұрыс деген деді. Ол еркек деді. Еркектің міндеті ол деді. Егер де сен істейтін болсаң, ол масқара боласың деді. Ол көру керек, сен қадіріңе жету үшін ол басқа елді көру керек қой. Сонда ол сенің қадіріңе жетеді. А сен мықтысың ба? Оны басқа жерге жібермеуің керек. Ол үшін не болу керек? Сенде күшті ақыл болу керек. Ақылыңмен ұстап отырасың еркекті. Пульт қыласың дейді де бүйтіп. Бүйтеді ғой, еркек деген қаршыға дейді да қолыңа қондыра білді. Қондыра алмасаң ол көршінің әйелінің үйіне барып соның күлін тасып, суын тасып жүре береді, ұялмайды еркек дейді де. Ал енді сен мықты болсаң, қолыңа қаршыға қондырып, ұшыратын жерді ұшырып, аңға салып, аң ұстатып кәдімгі пайдаланып отырасың оны дейді де. Ол сондай дейді де. Ол былайша құрал дейді де. Сен жұмыс солай пайдалану керек дейді. Ал енді негізі анандай соғыспен емес ақылмен жеңген дұрыса, соны мен ашуланып сөйттім енді. Сонда жаңа мен басқаны ғой, сонда ұялмайсың ба, намыстанбайсың ба жұртқа айтуға? Әкеңе қазір айтасың, сонда ұялмайсың ба деді де. Ол ұят емес пе? Қай әйел, мен де мысалы менді көріп отырсың ғой, мен үйіме барып жатырмын ба, бірде бір барған емеспін сені естігелі. Сен ұят емессің, мың мәрте келдің ғой сен деді де. Ұрысқан ма? Не деген адамсың сен? Сен ақымақсың, мен сенде қыз тудым деп ойламаппын деп. Біз де отырмыз ғой бір байменен отырып. Ол жүре берсін, оны қашан аңдай бересің? Аңдай берсең ол көбейе береді дейді да. Оны жібер еркіне. Сосын басы тасқа тетті, жын болып құм құйылу алдыңа келеді дейтін да. Ол құм құйылу жаңағыдай көресің, мойындатасың, болды ары қарай бармайды дейтін. Сонда бізді де сондайға шақырды ғой анамыздар. Сонымен біз үй болып қалдық қой. Егер де давай біз ана барамыз, қайын жұртын шақырамыз, ортаға саламыз, екі жақ айтамыз, сен жинап әкелеміз де үйге қойып қоямыз деген жоқ та сонда. Сол елмен болды қарайдың, сол елмен ағарасың енді. Сен енді көрсет жетістігіңді. Сонда айтамын, менің қызым мінекей, мінекей деп айтамын. Мен күйеумен ұрысты дегенге айта алмаймын. Өйткені күйеумен болған сынақ бақыт дейді. Құдай баладан көрсетпесін дейді да. Өзіңнің денсаулығыңнан көрсетпесін. Күйеуің төсекте жатып соған қызмет жасаудан көрсетпесін дейді да. Ол әйелімен жүру деген ол қуаныш қой дейді ғой, ол бақыт дейді. Себебі ертең балаң сенің құрметтейді дейді ғой. Бір нәрсені жібересің дейді да, екінші нәрсенің құрметін аласың дейді ғой. Менің шешем сөйтіп айтатын. Бір нәрсені жібермейінше құрмет келмейді дейді. Бұл өмір алыс берістен тұрады дейді. Сондай менің ойымша көбінесе аналардан деп ойлаймын да. Көп осы жақында бір үлкен апаймен тоже бір дастархандас болдық та, соңғы кісі айтады, 20 жасында жаңағындай алып қашудың құрбаны болдым дейді, тоже күйеуге шығып. Сонда Иисус едім дейді, таза айтқанда таза тентек болатын дейді. Түк бірді бірге қоса алмаймын, ешқандай ерке сондай.
Соны кенже келін болыпты да, енесі кішкене үлкендеу апа кезінде түстім дейді. Соны ана кісі маған айта беретін дейді. Біздің келін ақылды, ақыл келін, ақыл келін, атым да ақыл келін айтып кетті дейді. Мен дейді, қазір ойласам топас болған дейді, қалай ана кісі маған шынаған дейді, дейді маған дейін көп абысындарым болды дейді да, содан опыт алып тәжірибесімен есіктен кіргеннен менің келінім ақыл, менің ақылды келінім. Бірдеңке сұрасам, енді өзің ақылың бар ғой өзің. Сөйтіп мен қазір ақылды болып кеттім дейді. Қазір мен 50-ден асып 60-қа келгенде бүкіл әулет, бүкіл ауыл менен ақыл сұрайды дейді. Соны енді бір ананың бір ғана несі ғой жаңағыдай келіне деген Бір ауыз сөз бар. менің. Мынандай ғой, негізі исламда бүйтіп айтады да, адамның нұры болады дейді да. Әрбір адамда нұр болады дейді. Сол нұрды шығара алса дейді да, ол бағбан болады дейді да, адамның бағбаны болады дейді. Ал егер де нұрды жауып тастап, оның жынын шығара берсе дейді да, мына өзінің де жынын шығады, екі жынды айқасады дейді да. Сосын исламда. Сол үшін жаңа кісі өте ақылды болды, оның нұрын шығарды ғой. Жақсыны жаманды жақсыға айналдырып жіберді, жақсыға айналдырып жіберді да, ол жақсы болып кетті. Қараңыз қандай әдемі. Біз де соны істемейміз ғой. Біз соның негативін көріп аламыз да, жаман жағын айта береміз. Ол көбейе береді. Ол көбейе береді. Ол одан сайын үдетеді. Өйткені оның жыны келіп отыр бойында, жындар келіп отыр ғой. Ол жын тоқтамайды. Ол как раз сондай іздеп келеді. Сондықтан адам жаңағыдай апа сияқты адамның бойындағы нұрын шығарып жіберсе, ол жақсы болып кетеді. Бірақ енді кез келген адамға ол ене дұрыс болмай қалады, ондай нұр шығаратын. Екеуі дұрыс болмай қалады, сөйтіп оны сор қайнайды. Ал ол кезде шеше дұрыс болу керек та. Ал шеше де дұрыс болмай қалады қазір. Ол да оны қайрап қайрап жібереді, сосын ол одан сайын оталады. Ол кезде осындай апайлар керек, осындай сабақ алу керек. Менің бір құрбым бар, сол айтады да, күйеуі де қиын болды да, бірге өсіп келе жатырмыз. Сосын мен айтамын, осындай күйеуге қалай шыдадың, қалай қазір енді өстіп адам қойып қойдың деп күлеміз ғой. Сөйтіп деп, қыз кезімде бәрі жек көретін дейді, жеңгелерім ауылда бәрі осы қыздың мінезі құрсын деп, шынымен мінезім жаман болды дейді. Сосын күйеуге тигеннен ойладым дейді, қазір бұрын мен жын дедім, енді мынау жынды күйеуге шығып апты деп, екі жынды осымайық деп, хотя бы күйеуім жақсы болсыншы. Өзі жын деп сөйтпесін деп, сөйтіп намысқа тырыстым дейді. Сөйтсем адам болып қалыпты, екеуміз де адам болдық әйтеуір дейді да. Сонда анандай бір кейбір адамды тоқтататын бір өзі, бір ақ ауыз сөз ғой. Жаңағыдай ғой, намыс болу керек қыздың бойында. Мен ата анамды жерге қаратпаймын. Мысалы бір қоңыраттан қыз алса, иә, бүкіл қоңырат қыз қайтып кетіп қалса еліне, қоңырат ана елге жаман болады ғой. Е, қоңыраттың қызы құрсын, баяғыда кетіп қалған деген. Сонда бүкіл қоңырат рулы елге күйе жағылып тұр ғой. Осындай нәрсе, негізі қыз қырық жанды дейді ғой, шыдау керек. Сәл шыдаса болды, ар жағынан жақсылық келіп тұр ғой. Негізі мынандай да нәрсе бар, қазірше көбісі енемен жаңағы жекешек арасын дайындап алған, сосын күйеуіме қызмет жасасам болды, оның ата енесі маған ешқандай жауапты емес деген нәрселер шығып жүрді. Сосын енеме бар нәрсені істеймін, бірақ енем рахметі жоқ дейді да. Енді ол адамның рахметін керек жоқ қой. Негізінде адамның рахметін керек жоқ. Любой жақсылық істей бер, бірақ рахметті алудың керек жоқ. Рахмет мына жақтан келеді ғой негізі. Мына жақтың рахметі жақсы да, мынадан көру керек. Оның рахметін күтпеу керек, мынадан күту керек та. Екінші, біздің негізі көп адамдардың жастай кетіп қалуы, бақытсызға душар болып, перзентсіз болмауының бірінші себебі біз бата алмайды екенбіз ғой. Батадан да кетеді екенбіз да. Ал неге ене мен атаны береді? Одан бата алу үшін береді екен ғой. Ол бата анау мынау келе жатқан қайғы қасіретті, кедейшілікті құртып отырады екен ғой. Біздің қыздарымыздың сол батадан өзінің өміріне керек нәрсені алмай қашатындар бар ғой қазір. Содан да сорлап қалады да олар. Ал бірақ оның қызмет жасап оның қолында тұру, ол еңбек та. Ал бірақ жақсылығы еңбекпен келеді ғой негізі. Мәртебе деген еңбекпен келеді. Ал енді сол мәртебеден қашады да, еңбектен қашады. Сосын көбісі сорлайды. Енді біз қыздарды да кінәлаймыз ғой, бұл жерде ақылды жігітте болу керек қой негізі. Мен енді қыздар болғаннан кейін көбіне қыздардың тарапынан айтып жатырмын да, енді ондай көп адамның уысына түсе бермейді ғой ақылды жігіт. Мысалы мына жаңағыдай ер адамдар дүниеден неге тез өтеді? Олар ше, біз әйел адамдар сияқты эмоциясын шығара алмайды екен да. Мен әйелім сөйтті сөйтіп ұрысып қалдым деп өмірде айта алмайды екен олар. Олар ішіне сала береді, сала береді да. Қазір неге еркектердің арасында бірден өліп кету өлімі көп? Неге жүректің операциясы көп? Бұның бәрі сол әйелден көрген қиындығын сала береді екен да.
сүйт тез кетип калат экен го. Ал айыл айкайлайды, шешесин айтат, подругасын айтат, жаңа психологка айтат, бәрнесин чыгарып алат да, сүйтүп туу башка әлемде жүрүп берет да. Сондуктан айыл адам баарынча чыдап, акылга салган кезде өзүнүн өмүрүн өзү жасайт го. Айылдер негизи айылдер алде де болсо. Қазір ана феминизм дейміз жаңағындай ғой, енді тәрбие басқа, қазір өзгеріп жатыр, қаланың адамдары, қаланың қыздары. Біздің әңгімеміздің өзінде мен осындай посттар жасап, жақтырмайды қазір, көпшілік жақтырмайды. Сіз әйелді илей бересіз, әйелді бүкіл күшті әйелге саласыз, сонда еркектіне неге мен бәрін көтеруім керек, неге мен енемді мен сыйлауым керек, күйеуді мен сыйлауым керек деген секілді, сондай бір психология қазір белең алып кеткен да, адамдар көбінесе әйел шаршап кеткен негізі. Қазіргі қоғамдағы әйелдер ол тозып шаршап жүрген әйелдер ғой. Ол өзін өзі шаршатып отыр ғой, өзін өзі илеп отыр ол. Неге? Неге оның мысалы Алла тағала соны әйел қылып жаратты ғой? Әйел қылып жаратты, сол тағдырды берді. Енді кім тағдырынан қаша алады айтшы? Сол жерден шығып мына жерде бақытты боламын деген жер жоқ негізі. Бақытты боламын деген жерді таңдай ала ма? Біз қазір тағдырға не болатынын білмейміз да, алдын түгел. Ал енді ол соны қабылдамайды да, сол өмірін қабылдамайды. Қабылдау керек негізі. Қабылдаған кезде ол жеңілдене береді. Айтады ғой, сынақ дейді да, қиындық тұрады дейді да исламда. Қиындықтың алдында жеңілдік тұрады дейді. Бірақ адам дейді, ана жеңілдіктен айналып өтіп қиындық қалып кетеді дейді да. А бірақ жеңілдікті қойып қойғанбыз дейді Алла тағала. А сол сияқты әйелдің бәрі шыдамай кетті ғой, мынау сабырсыз. Мына жерде қазір осыдан құтылсам ертең маған бақытты өмір келеді дейді, ондай емес. Ол сынақ, соны қабылдаған кезде екінші жеңілдік өмір пайда болады. Ананы қабылдамады ма, адамды өзінің өмірдің заңдылығы бұл екінші қатты сынақ келеді да ол. Бәрібір тәрбиелеп алады. Айтады ғой, ата ана бере алмаған, мектеп бере алмаған, университет бере алмаған тәрбиені кім береді? Өмір береді. Сондықтан енді әйелдер тозып кеттім демеу керек, тозбау керек, қарсы болу керек қой. Қарсы тұру керек өмірге. Сонда ол өзінің бой басын жинап мықты әйел болады да. Ол үйлендім үйлендім дей берсе ол үйленеді. Ол мен шаршадым десе шаршай береді. Исламда шаршау деген жоқ екен. Себебі кім шаршадым десе дейді да, Алла тағала ренжиді дейді. Неге? Себебі мен сені жаратқан, күш қуатты да беріп отқан саған мен, ауаны да беріп отқан саған мен, қыдыратын жерді де беріп қойған мен саған. Сен не істей аласың өзің дейді да, ал істеші өзің мысалы үшін. Пандемия көрсетті ғой біздің ауасыз қандай болатынымызды. Біз сонда дым сыямай ады екенбіз да, сондықтан қабылдау керек адам өзі. Болды, Алла тағала мен мойынсындым, сен мықтысың, сен реттеп қойғансың, біз реттелгенбіз деген нәрсені қабылдау керек та. Сонда оның өмірі жеңілденеді. Біз қарсы не қылып жатырмыз ғой, жел келеді да сумен ә дейміз, ұшып кетеміз. Жаңбыр жауса ойбай ойбай дейміз, жаңбырмен біз сумен ағып кете береміз. Сосын аққан сумен аққан адам қандай болады, желмен дымалаған адам қандай болады? Оның бәріне біз адамбыз ғой, қасымызда біздің жаратушымыз бар, қарсы тұру керек қой. Аллахпен көп нәрсені Аллахқа айту керек негізі. Біз Аллахпен хабар емес, біз Аллахпен араласпаймыз. Біз кіші құдайдың рөліне кіріп кетіп өзіміз тындырамыз дейміз да, сосын өкпе боламыз ғой. Жаңағы иленеміз, шаршаймыз, тозамыз, өйткені біз қолымыздан келмейді да. Біз келмейтін нәрсені істейміз. Ал негізі ана ғой істейтін, мына жаққа қой реттейтін. Біз осымен байланыс үзген кезде біздің мына өмірдегі адамдармен байланысымыз үзіле бастайды да. Мысалы біреулер айтады ғой, мен бай едім, бай болғанда менің қонағым көбейді, досым да көбейді, ағайыным да көбейді. Байлық кетті, бәрі кетті дейді да. Ол одан емес, ол үй іштегі нұрдың кетіп қалғанынан. Нұр кетті, болды, мына әлем кете береді екен ғой. Өйткені мына дүниенің тіршілігі өзі құдаймен байланысты жоғалтты, Алламен келетін свет жанбай қалды іште. Сосын мына әлем одан артқа қарайды да. Қараңғыға кім барады? Жарық жерде жүргісі келеді ғой. Сондықтан адам кете бастады ма, дүние келмей қалды ма, сразу өзіне есеп беру керек. О, мен қай жерден қате кетіп жатырмын. Адам тірі болу керек қой, деп бүйте бермеу керек қой. Тірі болу керек қой. Менде мынандай бір нәрсе болды да, Құрылай апа, осы бір екі ай бұрын ба бір спаға бардым осы Астанада. Массажный салоны бар, несі бар. Сонымен массажға бір кабинетке кіріңіз деп қыздар нетті, кірдім. Түн жатсам жаңағы массажист әйел күле береді. Примерно мен қатарлы әйел өзінен өзі күлкісін тыя алмай шығып кетеді да, сол үшін қайтып келеді. Сосын бір кезде массаж біткеннен кейін маған айтады, күлкімді ұстай алмадым, біресе жылағым келді сіздің қасыңызда. Не болды десем, бір 2020-2021 жылдары маған бір
осы интернетте буллинг болып, жаман сөздер жазылып, хейт болып сондай болған. Сол кездерде дейді, сіздің неңізді сол жерлерге, каждый сайтқа барып, астына комментарий жазады дейді. Бұл әйелдікі дұрыс емес, сіздің түріңіз маған жаман көрінетін дейді. Каждый айтқан сөзіңіз ұнамайтын дейді. Жаза беретін дейді. Жүрген жерде сізге бір шығып қалса, сіздің астына жазатын дейді. Бұл ақшадан өлген адам, бұл деген сондай адам бұл. И бүгін жатқан кезде не деген әдемісіз дейді. Свет кішкене жаман өшіп тұрды. Шам қоңырлау болып тұрды. Қатты жарық емес. Үстіңізде нұр тұр. Не деген әдемі әйелсіз дейді. Бірінші жылағым келді дейді. Құдай мен бұған неге әкеп қойды? Бұл әйел неге? Алдында бүйтіп сменім бітіп кетейін деп тұрғанмын дейді. Бірақ бір адамды ала салшы, қазір бір кісі келіп тұр дегеннен кейін кіре салып едім дейді. Бір кезде танып қалдым да сізді дейді. Мә, мынау сол кісі ғой деп. И бір түрлі қол аяғым дірілдеп жыладым дейді басында. Шығып кетіп бір су ішіп келдім да бір кезде күлкім келеді өзіме дейді. Құдай мен сізге массаж деп қойған дейді да. Бір қарасам сіз өте әдемі екенсіз ғой дейді. Не деген бір ауыз сөз айтып жатқан жоқ. Не деген әдемі әйел. Жаман болып тұрмын, сіз мені кешіріңіз. Ойбай, сіз маған түк неңіз жоқ, енді рахмет. Мен ол менікі ғой деп не істедім да. Сен ойлап қоямын, сол кезде менің нұрым жоқ болып қалдым екен. Неге сол кезде адамдар маған шабуыл жасады екен? Неге енді қазір көріп мені ол сонша жақсы көріп, сіз мені кешіріңіз. Шыққанша маған біресе шай әкеп береді. Қалпылдап өз бірдеңке болып кетті да. Бірақ мен сол мен түсінбедім. Бұл не жағдай сонда? Ол неге маған сонша атырылды? Әлде ол Алланың маған берген сынағы ма? Ол кезде мен сонда Алладан қайтып қашқақ болып кеттім ба? Неге адамдар мені жек көріп кетті? Көрдіңіз бе? Мәуленаның шығармасында осы нәрсе келеді. Түріктің атақты исламтанушы ғалымы да. Кімді дейді де кінәлайсың, ертең Алла тағала соған мәжбүр қылып қояды дейді де, соның алдына қарап қояды дейді де, соны қызметшісі қылып қояды дейді. Қараңыз, кімді кінәлайсың дейді де, соның алдына сені қызметші қылып қояды дейді. Сен қызметші болғың келе ма, сондықтан өзіңді тый дейді де. Екінші айтады да, сенің артыңнан адам сөз айтып көбейіп кетсе дейді де, қуан дейді ғой, қуан. Оларға сен дейді подарка бер дейді. Себебі сенің өсетініңді олар біледі дейді. Интуиция арқылы біледі, Алла тағала береді дейді да, бірақ дәл сол жерге шәкен келеді дейді да, шайтан. Сол келеді да дейді, сен іштарлық жасайды дейді да, сөйтіп ана адамның іштарлығына ой салады дейді. Бұл ондай, ол андай, ол біледі оны, ол былай саналы түрде білмейді, бірақ біледі да ана адамның өсетінін. Сөйтіп ол жаңағы шәкенің ой салуыменен анаған нападение жасайды екен ғой. Сонда қуан дейді ғой, ондай адам көбейсе, сен Құдай өсірген деп тұр дейді да. Бұл сенен қабар дейді да. Так что білді олар, көрдің. Мен наоборот өзімді кінәлі сезініп, сол кездерде менің бір нәрсем дұрыс емес па, менің жаңағы бір көкірегім көтеріліп кетті ма, неге бұндай жағдай болды деп мен өзімді қатты істейтінмін. И сол әйел маған енді көп табақ сияқты болып кетті да. Өзінен сөз айтқан жоқпын. Мен де негізі бүйтіп айтып отырмын да балаларыма, біреулерді ұнатпайды ғой енді, жұмыс қол бар, қолымызды істейтін. Ана өйттім, мына мен айтпадым да, ертең күніңді соған қаратып қояды Алла тағала. Не айтады, істетіп жібер, ұнамай ма, шығарып жібер ақшасын берді. Сен соның қолында жұмыс істегің келе ме, ертең сол адамның қолында істегің келмей ма, онда оның разы қыл деймін да. Себебі Алла тағала сынайды сені, осы деңгей жақсы ма, жоқ, мына деңгей жақсы ма, сол адам сенің алдыңа әкеп қояды. Сонымен жұмыс жасатып қояды. Қайсысын қалайсың да? Қандай Алла әділ ғой адамға ше. Бізді бекерге жіберген жоқ қой бұяққа. Тәрбие ғой, қарап тұрсаң бар нәрсе тәрбие. Сондықтан ол сізге келген көтерілу ғой. Ал енді ана әйелдің келгені, көрдіңіз бе? Ол әйел уақытысында айтты, ол білмеді. Мәжбүрлеп келді де, уақыт әкелдік, келді сіздің қызметіңіз жасады. Сонда мойындады, мә, кешірім сұрады. Ол да жақсы әйел екен, Алла оны жақсы көреді екен да. Сізден кешірім сұрап алып қалды, разылығыңызды алды. А ертең сонымен ана дүниеге өтіп кеткендей болатын еді. Ертең ол бүкіл жақсылығын сол әйелге береді ғой, жамандаған әйелге. Мә, Құдай сақтасын. Сондықтан шүкір, әлхамдулиллах, мықтыс. Көрдіңіз бе қандай өмір? Неше түрлі қызықтар болып жатыр енді. Құралай апай, бір жарым сағаттай отырттық, телефонымда қызып жатыр. Болды, иә, рахмет жан. Осындай кештер қыс келе жатыр ғой енді, бір соғымның насып қойып, Астанада енді қарлы боран, кешке осы прямой эфирде мен көп отырамын қыстың кездерінде. Жаз бойы түрлі жаңағы саяхаттарымыз, поездкамыз болады. Осындай кездерде бір әңгімемізді осы тақырып бойынша айтып, осы қыз келіншекке бір себепсізді білемін. Бүгін бірінші эфир болып тұр, бұдан кейін де өзіңіздің парақшаңызда да эфирлер өте көп екен.
Сол әйелдердің сұрақтары менде өз бір топ деп белгілеп жазған сұрақтарды айтып жүрем. Енді көбісі сұрақтар жаңағы күйеуім тастап кетіп қалды, екіншіден игромания, одан кейін наркомания, алкоголизм. Осындай қазіргі бір қоғамның вирустары өте көп. Рас. Сол жағдан бөліп бөліп осындай эфирлерге уақытыңыз болса шығып, бұл енді Инстаграм тұрғанша тұратын YouTube-қа салып қоямын қазір. Мәңгі тұратын бір естеліктер ғой. Ертең ұрпақтарымыз, ой мына екі құралай апамыз, біздің әжелеріміз деп айтып отыратын ес болып қалсын, кітап болып. Әмін, рахмет. Рахмет, я, Алла разы болсын. Енді дұғамыз жасайық енді. Үлкен адамның батасы ғой. Аса қамқор ерекше мейірімді, бүкіл әлемнің Раббысы болған, жанымыз бен тәніміздің егесі болған, бізді жаратқан, қияметтік күннің егесі болған, Рахман Рахимнің егесі болған Аллаққа мадақтар болсын. Бізді өстіп, бүкіл Қазақтың түкпір-түкпіріндегі жерге қыздармен кездестіріп қойған, соларға бізді арнап әңгіме айтқызып қойған Аллаға шүкірлер болсын. Салаваттар мен сәлемдер пайғамбарымыз Мұхаммед Мұса қала салалу сәлемға болсын, және сіздермен біздерге де болсын. Осында тыңдап отырған мына жердегі бүкіл әдемі Қазақтың сұлу қыздарына Алланың берекеті болсын, үлкен нығметі жаусын. Қыздар, маған ренжіп қалмаңдар, апай неге әйелді айта береді деп. Бұл жерде сіздердің ұрықтарыңызды ояту мақсатында, сіздердің біраздарыңыздың негізі нелеріңіз оянды. Өйткені бұндай жиында мысалы періштелер түседі екен көктен. Ол періштелер сіздердің іштеріңіздегі мынау байланып қалған нәрсені шешеді екен ғой, автомат түрде шешеді. Сондықтан сондай шешетін эфир болсын. Барлықтарыңызға амандық тілеймін, түннің тыныштығын, күннің қуанышын, әдемі сәттерін нәсіп етсін. Еліміз, аман жұртымыз тыныш болып, Қазақтың қыздары арлы, ұлдары ұлықты болсын. Қазақ елі басқа елге көшбасшы болуды Алла нәсіп етсін. Біздің ұрпағымыз қияметке дейін жалғасын, Алладан сұраймыз. Алла қабыл етсін. Раббана атина фид дуния хасаната ва фил ахирати хасаната ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Уәлә хаула уәлә қуата илля биллахил азим. Алла қабыл етсін. Аллаһу акбар. Рахмет. Алла түннің тыныштығын берсін. Құралай айналайын. Көріскенше күн. Жақсы айналайын. Көп рахмет сізге. Сау болыңыз.